Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – пән және оның зерттейтін сандары, негізгі ұғымдары. C++-ның қосымша мүмкіндіктері – құрылымға тиесілі құрама функциялар мен операциялар. Дәрістің мақсаты – объектілі бағытталған программалы пәнінің зерттейтін сандары мен негізгі ұғымдарын қарастыру. Объектіге бағытталған программалау – бұл программаны жазудың жаңа бағыты, яғни парадигманың бірі деп айтамыз. Қазіргі кезде процедуралық парадигма, объектіге бағытталған парадигма және логикалық парадигмалар бар. Соның бірі – объектіге бағытталған программалау. Программалау тілдерінің өзгеру қарқыны өте жылдам. Қазіргі таңда программалау тілдерінің саны көп және жыл сайын жаңа тілдер пайда болуда. C++ объектіге бағытталған программалау тілі программалау тілдері арасындағы бәсекелестіктің нәтижесінде пайда болды. Аз уақыт ішінде математикалық кітапханасы әлсіз және жүйелік программалауға арналған тілден объектілі кітапханалар кластар кітапханасымен алмасқан күшті тілдердің біріне айналды. Объектіге бағытталған программалау мынадай негізгі үш сипаттамаға ие. Бірінші, олардың өзіндік қасиеттері бар. Осы қасиеттерді әртүрлі әдістермен өзгертуге бейім. Екінші, бірегей құрылымға ие және қасиеттердің мәндерімен ерекшеленетін объектілер класқа бірігеді. Үшінші, әр нақты объект класс данасы болып табылады. Объектіге бағытталған программалау тілдерінің барлығы C++-ты қоса алғанда мына үш тұжырымдамаға негізделген. Инкапсуляция, мұралау және полиморфизм. Енді осы ұғымдарға жеке-жеке тоқталсақ, инкапсуляция – мәліметтер мен функциялардың бірігуі, класс олармен жұмыс істейтін арнайы мәліметтер типі болып табылады, класста мәліметтер тек сол класстың функцияларына ғана қол жетімді. Мұралау – ағымдағы мәліметтер типтерінің негізінде мәліметтердің жаңа типтерін анықтауға мүмкіндік беретін механизм. Ағымдағы кластың мәліметтері мен функциялары мұралау класының мүшесі бола алады. Полиморфизм – әр түрлі әрекеттерді бір атпен беру. Объект қасиеті өз типіне сәйкес сұранысқа жауап беруі керек. Программалау тәжірибесі бойынша программалаудың технологиясындағы кез келген әдістемелік тәсілді басқа тәсілдерді қарастырмай қолдануға болмайды. Бұл объектіге бағытталған тәсілге де қатысты, яғни манағы айтып отырған процедуралық парадигма, объектіге бағытталған парадигма және логикалық парадигма деп айттық. Осы парадигмаларға қатысты айтылып отырған мәселе. Объектілік тәсілді басқа әдіс танымдарымен байланыстыруға мүмкіндік жасайтын программалаудың объектіге бағытталған тілдері көп таралды. Сондай-ақ, объектіге бағытталған программалау тілі ретінде Оберон тілін айтуға болады. Ол жоғары санап шығу құралдарынан басқа ешқандай объектілі құралдардан тұрмайды. Тіпті онда класты хабарлауға арналған жеке кілттік сөзде жоқ. Бірақ көптеген тілдер көрсетілген кішкене жиынтыққа осы немесе басқа да қосымша құралдарды қосады. Оның қатарында конструкторлар, деструкторлар, финализатор, қасиеттер, индексатор, көпше түрде берілген альтернативтегі мұрагерлік тәрізді интерфейс, классқа арналған операторды анықтау. Қазіргі кезде
объектіге бағытталған программалау тілі келесідей синтаксистік құралдар жиынтығын ұсынады. Кластың өрістерімен және әдістерімен берілген хабарлама. Яғни, кластың өрістері деп отырғанымыз бұл класс мүшелері, әдістері деп отырғанымыз бұл класс мүшелерінің функциясы. Екінші, класты кеңейту механизмі, яғни мұрагерлік механизмі. Жаңа кластың бұрыннан бар кластың алдыңғы ұрпақтан туылуы. Сондықтан объектіге бағытталған программалау тілдері тек жекеше мұрагерлікті ғана ұстанады. Класты ішкі құрылымнан қорғау құралы. Көбінесе оларға public, private типті өріске және әдіске берілген қолжетімді модификаторы, кейде protected, кей жағдайда одан да басқалары жатады. Әр түрлі кластың сол бір айнымалы экземплярына рұқсат ететін полиморфты айнымалылар және функция параметрі. Виртуалды әдістерді қолдану орнына берілген класс экземплярының полиморфты тәртібі. Көптеген объектіге бағытталған программалау тілдерінде кластың барлық әдістері виртуалды болып табылады. C++ тілінде де басқа тілдердегі сияқты класс бұл мәліметтердің құрылымдық типі. Ол мәліметтер өрістерін және осы мәліметтер өрістерімен жұмыс жасайтын процедуралар мен функцияларды құрайды. Бұл процедуралар мен функциялар әдістер деп аталады. Программада класс типті айнымалылар қолданылады. Ондай айнымалылар объект деп аталады. C++ тілінде басқа программалау тілдеріндегі секілді класс дегеніміз ортақ қасиеттері бар объектілер жиынтығын сипаттауға арналған құрылымдық тип. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.